Албан Мырзаны көк жәшіктен жиі көреміз. Үнемі тележобалардың қатысушысы, сарапшысы, тіпті болмаса жүргізуші қызметін атқарып жүр. Ал жеке ән әлемі өкінішке орай ақсап тұрғандай. Ән әлемінде жақсы ел жұртпен бөлісетін жаңалықтарым бар. Келер қараша айында өзімнің жанымдағы жүрген мен тілеулестерім Аруана әжелер тобының көптен күткен үлкен ән күй табағының тұсаукесерін өткізбекшімін. Бұл тек жаңалықтың бастамасы екен. Қазірше құпия шетелдік джаз стилінің мықты маманы афроамериканка мықты әншімен қазір қазақ тілінде әндер жазып жатырмын. Нұреке, әрине жасап жатқан дүниелеріңізге айтарсын жоқ, бірақ сізге аталарымыздың өкпесі қара қазанда екен. Кен аталарға керісінше мен ренжісем болады. Үндемеңіз, қазір Нұрлан ағамыз мән-жайдың басын өз ашып береді. Әлі күнге дейін мен аталардың басын жинай алмай жатырмын. 5-6 атаның басын қосам, 5-6 атамыз көнбей, яғни бұл өнер саласындағы қиыншылықтарға, әйтпесе іс қимылдарға көнбей аталарым кетіп қалып жатыр. Әйтпесе бұл аталардың басын қосу мен 2 жылғы бұрынғы бастаған басаман болатын. Алға қойған мұратқа жету мақсатында әнші аянбақ емес. Әлі де болса іздеп жатырмын. Бірақ ауылдағы аталардың шансы аз дейді продюсер мырза. Ауылдағы аталарымыз келгісі келетін шығар, бірақ ол кісілердің Алматыда келіп күн сайын дайындық репетиция жасауына мүмкіншілік жоқ. Мен қазір жатпай тұрмай іздеп жатқаным осы қаланың, Алматы қаласының ішіндегі және қаланың маңында тұратын аталарымыз болса, болашақта міндетті түрде хабарлассын. Естідіңіздер ғой, құрметті қариялар мен немерелері, аталарыңыз сіздің жұлдыз болғанын қаласаңыз, Нұрлан Албан мырзаға хабарласыңыздар. Ал продюсердің қиялдағы жобасының нәтижесін білгіңіз келсе, үнемі хедлайнермен бірге болыңыздар.